құрматты көрермен, мереке мейрамдар жақындаған сайын кімге қандай сыйлық жасасам екен, не істеп қуантсам екен деген сұрақ баршамыздың көкейімізде тұрған белгілі. Жалпы халықтық мейрамдарда ешкімді ұмыт кетпеуге тырысасың, ешкімді ренжітіп алмасам екен деген ой тағы да болады. Сөйтіп жүре қалтаның жұқарып қалған кейде өзіміз байқамай жатамыз. Әлбетте, жақыныңыздың жанын жадыратар жақсы заттар, жылы лебіздер шын жүректен табысталса болғаны. Және ол үшін көп шығындалмай-ақ ақшаңызды мейлінше үнемдеуге болады. Қалай дейсіздер ғой? Ең керемет сыйлық ол қолдан жасалған сыйлық екендігі туралы біз үнемі айтамыз. Мысалға, сол сыйлықтың өзін салатын қорапша әдемі болса, әдемі қалташа болса, үйіңізде өз қолыңызбен асықпай жақсы жылы ниетпен тілектен жасасаңыз, ең тамаша, ең бағалы, ең қымбат сыйлық сол болады. Ал оны қалай жасау керек? Жасалу әдісімен біздің әріптесіміз таныстырады. Лайфхак қайдарын бірге көрейік. Бірінші, төрт бұрышты сыйлықтың сыртын қаптау үшін кәдімгі екі жақты жапсырманы дұрыс қолдана білсеңіз болғаны. Ал дөңгелек формадағы ыдыстардың шетін қағазды үш бұрыштап қайырып бүктейміз. Екінші, сыйлықты қаптау үшін кәдімгі қағаздарды да пайдалануға болады. Мысалы, суға кез келген акварель бояуын тамызып, оған сусабын қосып, қолдан көпіршік жасап көруге болады. Үшінші, суық күндері. Сыйлыққа шұлық сыйлаған дұрыс. Ал оны мынадай дәл өз іспетті қалташаларға салып қаптасаңыз, тіпті тамаша болады емес пе? Ер адамдарға жейде, галстук сыйлағанда сыртында осылай қолдан әдемі безендіріп көріңіз. Төртінші, егер үйде түрлі түсті ленталарыңыз болса, кәдімгі фольга, тағы да басқа қалдық қағаздардан сыйлық сыртын еркін қаптай беруге болады. Тіпті түрлі түсті резеңкелер де тығырықтан шығуға көмектеседі. Керек кеңесіміз кәдеңізге жарасын.